Қайырлы кеш, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар, студияда Бақыт Күлқазиз. Бүгін көретіндеріңіз. Бір үй, бір бірлестік, бір есеп шот, алдағы уақытта КСК-лар жаңа қағида бойынша жұмыс істейтін болады. Қаламызда кезекті стрит-воркаут алаңы салынбайтын болды. Оған бұл жер телімін сатып алған жеке кәсіпкер кедергі жасаған. Қаладағы мейрамханалардың бірінен өрт шықты, салдарынан 30 адам қауіпсіз жерге көшірілді. Бүгін мәжілісте 3-ші, 5-ші шақырылым мәжіліс депутаты 3-ші және 4-ші шақырылымдағы төменгі палата төрағасы Орал Мұхамеджановты еске алуға арналған конференция өтті. Белгілі мемлекет және қоғам қайраткерін туған күніне 70 жыл толуына орай ұйымдастырылған шараны мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулин Орал Байғонысұлын елдің дамуына қосқан ерен еңбегін атап өтті. Елбасымыздың барлық бастамаларына белсене араласып, қай жерде қандай қызмет атқарса да іскерлігімен, жауапкершілігімен, адамгершілік және парасаттылық қасиеттерімен танылды, деді спикер. Орал Мұхамеджановпен бірге жұмыс істеген әріптестері мен достарының естеліктері, өмірінің жақын сәттерін бейнелейтін көптеген фотосуреттер оның жоғары адамгершілік және кәсіби қасиеттерін еске салды. Қазақтың тарихында, парламенттің тарихында Орал Байғонысұлының орны бөлек. Қызметте жүргенде ол енді осы біздің заңнаманы жақсартуға, өзгертуге көп үлесін қосты. Сосын қай жұмыста да жүрсе де адал қызмет жасады. 1-ші қарашадан бастап елімізде мемлекеттік елтаңбаның жаңартылған нұсқасы енгізілді. Қазақстанның елтаңбасында мемлекеттің аты латын әрпімен жазылды. Бұдан былай мемлекеттік рәмізде Қазақстан жазуы латын графикасымен беріледі. Қазақстан Республикасының мемлекеттік рәміздері туралы заңына енгізілген өзгертулер 1-ші қарашадан бастап күшіне енді. 2018 жылдың 12-ші қыркүйегінде ғылыми-техникалық комиссия елтаңбаға өзгерту енгізуге байланысты шешімді мақұлдады. Бұл туралы Инвестиция және даму министрлігі мәлімдеді. Ведомство мәліметіне сүйенсек, елтаңбадағы Қазақстан сөзі латын графикасымен жазылатын болады. Бұл өзгеріс латын әліпбиіне көшу жүйесіне байланысты болды. Өңір жаңалықтары. Бір үй, бір бірлестік, бір есеп шот. Болашақта еліміздегі жеке пәтер иелері кооперативтері осындай қағида бойынша жұмыс істейтін болады. Бұл ретте олардың атауы жеке мүлік бірлестігі болып өзгертілмек. Осы және өзге де түбегейлі өзгерістер таяу уақытта тұрғын үй қатынастары туралы заң жобасына енгізілетін болады. Әзірге барлық қазақстандықтар, оның ішінде семейліктер заң жобасын талқылап, оны жақсарту мақсатында өз ұсыныстарын білдіруде. Тұрғын үй қатынастары туралы заңға енгізілетін өзгерістерді семейліктер қызу талқылауда. Кезінде жеке пәтер иелері кооперативтерін құру бастамасын қолға алған Семей қаласы бүгінде еліміздің өзге шаһарлары сынды кооперативтердің лайықты жұмыс істеуіне қол жеткізе алмады. Даулар әсіресе соңғы жылдары өршіп тыйылмады. Сондықтан болар заң жобасының жаңартылуын халық көптен күтті. Биылғы жаздың соңында бұл мәселе қолға алынды. Басты мақсат тұрғын үйлердің сапалы әрі кәсіби басқарылуы үшін орын алып отырған кемшіліктерді жойып қажетті өзгерістер енгізу. Это значит, не будет много домов в одном органе. Бұл дегеніміз бір ғана басқару органда көбей болмайды деген сөз. Бірегі бір басқару органы. Яғни, меншік иелерінің бірлестігі деп аталады. Әрбір үйде басқару органы болады. Оларды қалай ұйымдастырып, қалай жұмыс істейтіндіктері және қалай тіркелгендігі қарастырылуда. Қазірде бюджет есебінен мемлекетке көмек ретінде жер телімдеріне құжаттар рәсімдеу туралы ұсыныс жасалуда. Бұл норма бюджет есебінен жоспарлануда. Заңдағы өзгертулерді талқылау үшін Семейде арнайы жұмыс тобы құрылды. Оның құрамына қоғам белсенділері мен тұрғын үй саласындағы мәселелермен ұзақ жылдар бойы айналысып жүрген адамдар енгізілді. Ең бастысы, мына қалың халық ол өзгерістерді түсіну керек, білу керек, қазір қатысу керек талқылауға. Өйткені біз қазір қараймыз мына өз мүліктерімізге. Әйтеуір ақша қайда кетіп жатыр, ол қалай пайдаланып жатыр, оған сұрақтар да қоймаймыз. Жиналысқа да қатыспаймыз. Наш орган, отдел ЖКХ и жилищная инспекция. Біздің орган, яғни тұрғын үй инспекциясы мен коммуналдық шаруашылық бөлімі қазірде жөндеу жұмыстарын мерзімінде жасамау, сметаның жоқтығы, жиындар мен өзге де фактілерге қатысты тұрғындардың көптеген өтініштер бойынша жұмыс жасаудамыз. Сұрақтар өте көп. Тағы бір басты мәселе жетекшілердің кәсібилігіне қатысты болуда. Сондықтан жаңа заңда сертификат алу жөнінде айтылмақ. Үйді басқару үшін ол адамның соған сәйкес сертификаты болуы тиіс, яғни оқу керек.
Айта кетерлігі, жаңа заң әлі қабылданған жоқ. Семейдегі үйлердің бірінің тұрғындары бұл өзгерістерді жүзеге асыруда алғашқылардың бірі болуда. Севастополь көшесіндегі 21-ші үйдің тұрғындары жеке пәтер иелері кооперативі құрамынан ағымдағы жылдың тамызында шығып кеткен. Олар 3 ай бойы өздіктерінен мәселелерін шешуде. Приняли участие 50 чем-то человек, да? 50-ден астам адам қатысты, оның 51-і қолдады, ештеңе жасалмайды, үй ескі, шұғылданамын деп алдым, әзірге баламен отырмын. Мында үйдегі ақау бойынша көзбен шолып акт жасадық, іші ылғал, жарылып тұр, домофон жоқ, ақша жинаған жоқ біз, тек адамдарға түсіндірдік, өйткен олардың әрқайсы үшін жылудың сақталуы маңызды, жөндеу жұмыстарын келесі жылы жүргіземіз, жамап жасқаймыз, смета жасаймыз, тұрғындардың маған деген сенімдері мені қанаттандырады. Тұрғындардың айтуы бойынша жеке пәтер иелері кооперативі жұмыс жасаған 20 жылда шатыр мен құбырлар ауыстырылмаған, өзекті деген мәселелер қолға алынбаған, пайдаланған туралы шығындарға төлем жасалғанымен олардың қайда жұмсалғандығын ешкім білмейді. Тұрғындардың айтуынша олардың төзімі КСК төрағасының жауапкершілігі шектеулі серіктестікке, яғни жеке меншікке рәсімдемек болғанда таусылған. Бұл үйде мен 10 жылдан аса тұрамын. Мен тұрғаннан бері бір КСК-ның жұмыс істеген ақшасын төлейміз, бірақ КСК-ның жұмыс істегенін көрген жоқпыз. Біз бәріміз ойланып, Гүлмираға айттық, сен өзің қолың ал үйді. Үй ескі, қойты ремонт өзіміз, ақшамызды өзімізге кетірейік деп. Міне үш айдан асып, жақсы болып қалдық кішкене. Осындай Гүлмира сияқты адамдар үйден шығып, отдельно бұл өте жақсы көтерілген іс. Атап өтерлігі, жаңа заңдағы тағы бір өзгеріс тариф саясатына қатысты болмақ. Заңда пайдалану төлемдерінің ең төменгі мөлшерін қабылдау қарастырылатын болады. Тарифті тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы және тұрғын үй инспекциясы бөлімі әзірлейтін болса, қалалық мәслихат бекітеді. Атап өтерлігі, бүгінде қала бойынша пайдалану төлемдерінің мөлшері 1 шаршы метрге 14 теңгеден 50 теңгеге дейінгі соманы қамтиды. Гүлназ Қаукен, Мерей Жақманов, Семей телеарнасы. Қаламызда кезекті стрит-воркаут аланы салынбайтын болды. Спорт аланы Затаевич 35 мекен жайындағы тұрғын үй маңындағы тұрғызылуы керек болатын. Бұған бұл жер телімін 2014 жылы сатып алған жеке кәсіпкердің бірі кедергі болған. Ол қалалық әкімшілікпен келісім шартқа отырып, жерді сатып алғанмен күні бүгінге дейін пайдаланбаған. Сондықтан жер телімі сот шешімімен мемлекетке қайтарылып отыр. Жерді заңсыз тартып алды деген желеумен спорттық алаңның құрылысын бөгеген кәсіпкер салдарынан воркаут аланы өзге жерге көшірді. Мың ұсақ түйек ауданында орналасқан Затаевич 35 мекен жайындағы мына жер телімін қаламыздағы жеке кәсіпкердің бірі 2014 жылы сатып алған көрінеді. Бірақ жер қазылып, қоршау қойылған жерде күні бүгінге дейін ешқандай құрылыс жұмыстары жүргізілмеген. Осыған байланысты екі тарап арасында келісім шарт бұзылған. Они объясняли тем, что бұрынғы жер иесінің айтуынша, бұл учаскені біз заңсыз алған болып отырмыз. Сол себепті сотқа шағымданамын деп шу шығарды. Бірақ қолымызда сот шешімі мен оған жіберілген ескерту хат бар. Сондықтан бұл жер телімі толығымен мемлекетке тиесілі. Осыған байланысты мердігер компания жоспарланған құрылыс жұмыстарын жүргізуге құқылы. Қараусыз қалған жерге стрит воркаут алаңын салу жоспарланған, бірақ бұрынғы жер иесі құрылыс жұмыстарына кедергі келтірген. Согласовали, в принципе, с отделом ЖКХ. Бұл мәселе қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімімен мақұлданған соң жұмысшылармен арнайы техниканы осы жерге алып келдік. Бірақ көрші жер телімінің иесі келіп, жұмыстардың жүргізілуіне кедергі келтіріп, қоқан-лоққы көрсетті. Мәселе шешілгенше жұмыстарды тоқтатуға мәжбүр болдық. Туындаған дауға байланысты воркаут алаңын Глинки 37 мекен жайына көшіру туралы шешім қабылдадық. Қазірде онда қажетті жұмыстар жүргізіліп жатыр. Жоспарланған спорт алаңы аудан тұрғындары үшін салынбақ болған, алайда қазірде мұнда бұрын жайқалып өсіп тұрған жасыл желекте алаңда жоқ. Жители были против этой застройки. Тұрғындар бұл жерде кафе немесе кәсіпкерлік нысанының салуына әу баста қарсы болған. Жасыл алаңды бұзып, құрылыс жұмыстарының жүргізілуіне қарсымыз деген қол жинаған болатынбыз. Мұнда жасыл желек өсіп тұрған соң адамдар тек тротуармен жүретін. Бірақ еш хабарламасыз жерді қазу жұмыстары басталып кетті. Кейін мердігерлерден өзге аулалардағы сияқты спорт алаңының салынатынын естідік. Өз басым қарсы емеспін, қолдаймын. Алайда екі тарап арасындағы дау шешімін тапқанша күн суытып қар түсті. Сондықтан биыл мұнда спорттық алаңның салынуы екі талай дейді мердігерлер. Гүлназ Қаукен, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы.
Семей мемлекеттік медицина университетіне 65 жыл. Нарықта сапалы білім беруді қамтамасыз етіп, әлемнің жетекші университеттерімен әріптестік орнатқан білім ордасы мерейтойын үлкен жетістіктермен қарсы алды. Үздік шетелдік тәжірибеге сүйеніп, сапалы білім беру маңыздылығына елбасы халыққа жолдауында баса назар аударған болатын. Атаулы күнге орай қаламызда медициналық білімді, ғылымды және тәжірибені модернизациялаудағы заманауи инновациялық әдістер атты халықаралық ғылыми тәжірибелік конференция өтті. Оған Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрлігінің өкілдерімен қатар әлемнің түкпір-түкпіріне жиналған қазақстандық және шетелдік ғалымдар қатысты. 65 жылда медицина университеті қабырғасынан 26 мыңнан астам студент түлеп шыққан. Медициналық білім, ғылым және заманауи технологияларды енгізу сынды үш бағытта маман даярлайтын білім ордасы бүгінде дүние жүзінің 60-тан астам мемлекетімен тығыз қарым-қатынасты жұмыс істеп, бірлескен ғылыми жобаларды жүзеге асыруда. Бүгінде жетекші университет елбасы жолдауында көрсетілгендей автономияға көшіп, коммерциялық емес акционерлік қоғам болып өзгертілді. Елбасымыздың белгі жолдауында қойған бірқатар талаптар бар. Біріншіден бұл университеттің автономиясы. Осы автономия беру ретінде біз өздеріміз білесіздер, Назарбаев университетін қатарда қалмай, сол жердегі барлық оқу принциптерін, әдістерін бәрін осы біз өзіміздің медициналық университетте біз енгізіп жатырмыз. Әлем ғалымдарының басын қосқан ауқымды конференция 2 күнге созылды. Ол 9 секция бойынша қазақ, орыс және ағылшын тілдерінде жүргізілді. Мерейтой аясында университетте қызметкерлер мен білім алушыларға арналған қызмет көрсету орталығы ашылып, Қазақстанның медицина университеттері ректорларының қатысуымен жиын ұйымдастырылды. 65 жылдың ішінде университет 200-ден астам ғылым кандидаттарын дайындады, 100-ден астам медицина ғылымдарының докторларын дайындады. 100-ден астам философия докторлары дейді, қазір PhD докторлары, 250-ден астам магистрлар дайындады. Бүкіл Қазақстанның түкпір-түкпірінде біздің түлектеріміз қызмет істеп жатыр. Ауқымды конференция пленарлық отырыспен жалғасты. Мұнда секцияларды көтерілген өзекті мәселелер бойынша түрлі тақырыптағы баяндамалар тыңдалды. Гүлназ Қаукен, Серік Нұртаза, Ернұр Қалелов, Семей телеарнасы. Хабарымыз жалғастырамыз. Семейдегі мейрамхалардың бірінен өрт шықты. Салдарынан 30 адам қауіпсіз жерге көшірілді. Оқиға 4-ші қараша күні кешкі сағат 8:30 шамасында Петровский 1 мекен жайында орын алған. Кейбір тұрғындар өртті бейнетаспаға түсіріп үлгерген. Оқиға орнына келген өрт сөндірушілер алдымен от шарпыған ғимараттан 20 келуші мен 10 қызметкерді шығарған. Төтенше жағдайлар басқармасы қызметкерлерінің айтуынша өрт майдың тұтануынан шыққан, кейін ғимарат төбесіне жайылған. Зардап шеккендер жоқ. Қызыл жалын 100 шаршы метр жерді қамтыған. Қазірде оқиғаның шығу себептері нақтылануда. Оның ішінде өрт қауіпсіздігін сақтамау мен отқа абай болмау себептері бар. Кінәлілер мен шығын мөлшері анықталу үстінде. В результате возгорания масла во фритюрнице огонь... Майдың тұтану салдарынан шыққан от жилет күшесі арқылы шатырға таралған, яғни шатырдағы ағаш құрастырылымдар жанған. Өрт сөндіруге 5 техника мен жеке құрамнан 20 адам жұмылдырылды. 2 жауынгерлік бөлім құрылып, түтіннен қорғау қызметі жұмыс істеді. Семейде ауылдық округтердің арасында спартакиада өтті. Облыс бойынша жарыс 8-ші жыл қатарынан ұйымдастырылуда. Сайысқа қаламыздың ауылдық округтері мен аудандарынан 17 команда қатысты. Қатысушылар арасында мемлекеттік қызметкерлер, мұғалімдер, медицина қызметкерлері бар. Айта кетерлігі, жарыста жас ерекшеліктеріне шектеу қойылған жоқ. Дода спорттың жеңіл атлетика, гыртасын көтеру, шағын футбол, волейбол, арқан тарту, тоғызқұмалақ, шахмат және дойбы сынды 8 түрінен өтті. Байқау қорытындысы бойынша жеңімпаздар команда ұпайлары бойынша анықталды. Нәтижесінде бірінші орынды Достық ауылдық округі жеңіп алды. Екінші орынға Новобаженова ауылдық округі ие болса, үшінші орынға Ертіс ауылдық округі табан тіреді. Жеңімпаздар дипломдар, кубоктар және медальдармен марапатталды. Өте тартысты өтіп жатқан спортшылардың арасындағы жарыс жылда дәстүрлі болып келе жатыр. Бұл ауыл спортының деңгейін көтеруге және салауатты өмір салтын жақсы өткізуге бағытталған. Ауылдық округтер арасында өткізіліп отырған осындай сайысқа бізді жыл сайын шақыратына өте қуаныштымыз. Мемлекеттік қызметкерлер тек қана жұмыс бабындаған емес, осындай түрлі шараларда кездессек жақсы болар еді. Спорт пен мәдениетке көбірек назар аударуымыз керек деген ойдамын. Бүгінге айтарыңыз осы, жағымды жаңалықтар легімен келесі кездескенше аман сау болыңыздар.